Облыстық экономикалық тергеу департаменті білім алушыларды қаржылық сауаттылық бойынша оқытып жатыр. Найлаудандағы нөмірі 8-ші мектепте аталған тақырып бойынша арнайы сабақ өтті. Департамент қызметкерлері оқушыларға қаржылық алаяқтық түрлері мен қаржы пирамидаларының негізгі белгілерін түсіндірді. Жастардың ойынға құмарлығы туралы да сөз қозғалды. Шараға қатысушылар тақырып аясында ой бөлісіп, пікірлерін еркін жеткізді. Мұндай кездесулер бірнеше аудандағы жалпы білім беру ұйымдарында өтті.